Ұшатын театрдан шықтық, алтын сандықтан. Енді эмоция ерекше. Моля көзіне жас алды. Тағы жылаймын қазір. Иә. Бір белгі сияқты көрінді мен үшін. Менің өміріммен байланысты сияқты болып көрінді. Жаңадан туылғандай боласыз да, өзіңіз сәби сезінеді екенсіз. Бір белгі сияқты, білмеймін, мен басқаша болып кетті. Моля, жыламашы, пожалуйста, бәрі күшті болады. Расында да бәрі де бекер емес. Біз қасиетті киелі Түркістанның жеріндеміз. Осындай керемет дүниелер болып жатыр. Мына театрдың өзінде көріністің өзі қысқаша бір сезім береді. Біз құстай ұштық. Расында да. 7 минуттың ішінде 70 түрлі әсер аласыз. Иә. Шынымен балалық шаққа барып келгендей боласыз, жаңадан туып жатқандай, өмірдің ғажап сәттері басталып. Мөлдір өзін көңілді сезініп, жарқырап жүргенімен, байқасаңыздар, көзінен белгілі бір мұң байқалады. Бұны әйел заты ретінде біз бірден білеміз ғой. Бұның себебі келесі видеодағы жайтқа болар. Мен мынау дүйім жұрттан, дүйім халқымнан кешірім сұраймын, себебі мен осы фильмнің шыққанына дейін үндемей отырып, арамызда қалады барлық нәрсе, барлық әңгіме деп біз келіскенбіз, арамызда болады деп. Енді менде, мен жақтан қысым болып жатыр Мөлдір ханымнан. Енді ол қысымды Тұрсынбек те тоқтата алмай отыр, және мен әрмен қарай шыдай алмаймын, себебі менің жұмысыма кедергі жасап жатыр. Барлықтарыңыздан кешірім сұраймын. Және менің үндеуіме Тұрсынбек те қарсы болған, бірақ менің жұмысымның тоқтап қалуына байланысты мен осы үндеуімді қара халқыма жіберіп отырмын. Біз негізі фильмді күткенбіз, сосын айтамыз деп. С нами Мадина Садвакасова, друзья. Түркістанда. Түркістанда. Мен балам ояту керек екен, что-то ой, скучно, ешкім жоқ, бала жоқ. Баланың бәрі осында. Мадинчикті көргеніме қуаныштымын. Ой, тусовка болайын деп тұр ғой біз. Добро пожаловать в город Туркестан. Welcome to Turkestan. Мына жақтың ауа райы Египет. Иә, деп. Құрметті достар, келген себебіміз, тағы да қайталап өтейін. Караван сарай бізді қонақ қылып жатыр. Біздің отбасымызды қонақ қылып жатыр. 3 күн біз Түркістандамыз. Осы жердің әдемі жерлерімен таныстыратын боламыз. Енді көбісі келген болар, келмеген адамдар да бар. Көп ақпарат беретін боламыз. Күннің өте ғажап өткен соншалықты, история салып үлгермей жатырмыз. Түсіріп, түсіріп. Міне, Түркістан бізді еркелетіп жатыр дедім ғой жаңа. Бұл гүл қайдан келді? Барлығын жеке дара тоқталып өтемін. Түркістанға мың алғыс. Кеттік олай. Не хочешь? Уже чуть-чуть. Вау, зырылдап бара жатыр кәдімгі. Иә? Осылай тұрсың, осылай. Ой, не? Давай, маман. Байқады. Ей, отыр, отыр. Не деген дауыс шығып кетті. Сызылып видео түсіріп жатқанды қайтейін, бала енді. Сондай енді мама, мама деген енді осылай мамалар. Мамы меня поймут. Сызылып, үнше бір құрттым бәрін. Это... Айтып жіберіңіз, там что там внутри. Не емес деймін да, взятка емес. Болды ғой. Вау, қандай күшті. Корейский оригинал Samsung компаниясы. Мөлдір ханым, сіз миллиондарды шабыттандырасыз, бірақ бәрінен де қымбаты қарапайым болып қала білуіңіз. Осы шағын. Сыйлық, осы шағын сыйлық сіздің жылулығыңыз бен шынайылығыңызға деген алғысымыздың белгісі болсын. Сүйіспеншілікпен және құрметпен, Саня and Мұстафа. Рахмет көп, рахмет, рахмет, рахмет! Вау, күшті! Андай не ғой, оригинал. Корейский, уайымдамаңыз, подделка емес. Жоқ, уайымдамаймын. Ондай косметиканы қолданған кезде негізі набормен қолданады ғой тонер, сонда эффективный. Мынандай бар екен. Емес, бұл андай Не? Негізі. Аға, келдік, ағайын! Күшті, бізді Жұлдыз қарсы алып жатыр. Ой! Я скучала, я тоже скучала. Ал басалка өзіңнен аумайды, сіңілің бар. Менің сұлуларым, Алла бере салғандарым. У нас фотосессия. Мереке құтты болсын деген көрініс. Тарарам, берарам. Бәрі жаттап алыпты екінші әнді, иә? У меня қазір подруга типа бар ғой. Иә, аха. Күнде тыңдаймын дейді ғой. Бәсе, кеше туған күнде бүкіл сөзін басын аяғына айтып тұр ғой. Біліп тұр кәдімгідей. Кәдімгі, и қайдан білесіз? И күнде тыңдаймын ғой. А еще у нас в ТикТоке залетело Кстати. Екі видео только сіздің әніңізбен. Қалған әндермен әлі өтпей жатыр сол. Надо же, да? Соны ТикТокта бір хит болып жатқан әнді жақсы көреді ғой деймін. ТикТок сезе ме екен? Жібереді ғой. А, адамдар жібереді. Не деген пунктуальный команда деймін да бізде. Аллаға шүкір. Қайда кеттік, достар? Все по плану, Аллаға шүкір. Күшті жаңалық. Келесі локациядамыз, достар. Саламатсыздар ма? Алтын, сахнаның биігінен көріне беріңіз. Рахмет, жаным. Қазір Жұлдыз саған күшті видео түсіріп береді. Амантай, көңіл күй қалай? Күшті, рахмет. Халық жүргізіп жатыр ғой көшеде. Қуаныштымын. Аман. Ой, жан, қалайсыңдар? Аман жоқ па? Ақерке ханым. Итак, если он сейчас нас слышит. Итак, Аман. Итак, встречаем хип-хоп рэп исполнитель Аман под ваши бурные аплодисменты и Аман. Ауди автосалонында өтті, ерекше әдемі болды. Гук, әмин, Гуканың ұйымдастыруымен өткен кезекті жоба құтты болсын. Давай. Асуларды аса бер. Давай. Әмин, рахмет. Қазір кезекпен кезек рет-ретімен стористермен бөлісеміз. Әдемі қыз. Жұлдыз. Жұлдыз. Екеуміздің сторисімізді сағынғандар бар. Тут не одна Жұлдыз, тут их два. Айбай, не дейді, құдай-ау. Біреуі Алланың о бастан есімін бұйыртқан Жұлдыз дейсің ғой. Иә. Қалай жұмыс барысы? Күшті, просто уже 10-шы күн ба, 9-шы күн. Кайф болып жатыр. Мы кайфуем от этой работы. Аллаға сан шүкір. Біз не көрмедік екеуміз. Сол күндерді ойласақ бар ғой. Ой-ой-ой, уайымға толы сәттер. Осы күні ойлап отырмыз ғой, қалай соның барлығын жұмыстарды қорықпай. Еще Мөлдір ханым вообще ұйықтамайды. Мен шашым ұйықтаймын ғой мен. Таксиде, самолетта Мөлдір ханым вообще ұйықтамайды ғой. Ұйықтамаймын, иә. Уайымдаймын. Достар, көңіл күйлеріңіз қалай? Бізде әдеттегідей түсірілім. Барлық фотосессияларымның фотографы Деночка Жансыз. Дәл осы Happy Room'да біз кино кадрларын түсіріп алдық. Бұйырса, мінекей, мына біздің фотоларымыз тұр. Шай в большом городе киносынан. Тамашалайтын боласыздар. Дина, үлкен рахмет, алғыс білдіреміз. Мықты, өзі сондай скромный, үндемей, сабырлы қыз, қолынан келетін дүниелері ойбой ғой, енді айта алмаймын, күшті. Вахит мырза, қалайсыз? Бәрі жақсы ма, көңіл күй? Керемет. Күнде бір кішкене көңілсіз жүретін едіңіз, бүгін? Ой, тамаша. 20 ноябрь. Чай в большом городе. Басты рөлде бұл кісі. Міне, осындай процесс. Топ, мына жерде байқап қояйыншы, иә, ұшқы шығып кетті, прикинь. Енді әр өлең айтқанда жиргеніп айтасың, арамызда қалсын бәрі деген. Кейін саған ұшқы шықпағанда, маған ұшқы шыға ма? Жиіркенбей айту керек қой, өзің өлең ғой, қайтып жиіркеніп айтасың? Оны қайдан шығардың? Мен бәрі айтып отыр ғой, жиіркеніп айтады деп отыр ғой. Содан шыққан ғой мынау, кинодан жиіркеніп қалма. Арамызда қалсын бәрі.